Жеке кәсіп ашып өз ісін дөңгелеткісі келетіндер қатары жыл сайын артып келеді. Осы орайда мемлекетте шағын және орта бизнесті дамытуға және қолдауға бағытталған кешенді бағдарлама жүзеге асырылуда. 2018 жылдан бастап еңбек бағдарламасы шеңберінде елімізде кәсіп ашамын деушілерге арнайы гранттар берілуде. Бүгінгі күні өңірімізде 230-дан астам адам қайтарымсыз қаражатқа қол жеткізген. Жас кәсіпкер Ярослав Михайлов 2 жыл бұрын жеке кәсібін ашуға бел буады. Балалар үйінің тәрбиеленушісі қолда бар қаражатқа құрал алып тұрмысқа қажетті ағаш темір бұйымдарын жасай бастайды. Бүгінде кішігірім шеберхана ашып 2 адамға жұмыс беріп отыр. Мұндағы кейбір құрылғыларды ол өз қолымен жасаған. Айтуынша сапалы өнім шығару үшін құралдар жетіспейді. Сол себепті мемлекеттен қайтарымсыз грант алып қажетті жабдықтарға қол жеткізуді көздейді. Бүгінгі күні Ярослав Михайлов бизнес жоспарын әзірлеп жұмыспен қамту бөліміне ұсынған. Я уже беру в аренду помещение. Мына цехты жалға алдым. Жұмыс істеуге қажетті біраз қондырғылармен жабдықтап қойдым. Тапсырыс берушілердің белгілі бір мерзімді бекітетіні қиындық тудырады. Мысалы, осы күнге дейін дайын болу керек деген сынды. Мен олай жасай алмаймын. Шығындар көп болғандықтан уақытты шегеруге тырысамын. Себебі белгілі бір бұйымды бұрғылау немесе бүгу үшін, не болмаса ағашты өңдеу үшін өзге маманның көмегіне жүгінемін. Бүкіл қиындық осыған тіреледі. Жұмыспен қамту орталығының кәсіптік оқыту бөлімінің басшысы Айнұр Бураханованың атап өткендей, биыл аталмыш бағдарламаға бірқатар өзгерістер енгізілген. Мәселен, 2018 жылы кәсіп ашамын деушілерге берілетін қаражат 250 мың теңге болса, биылғы жылы бұл сома 550 мың теңгені құрап отыр. Сонымен қатар, биыл көп балалы және аз қамтылған отбасылар, мүмкіндігі шектеулі жандар мен атаулы әлеуметтік көмек алушылар үшін талаптар жеңілдетілген. Олардың арнайы курстан өтпей-ақ бизнес жоспарын қорғау арқылы грант алуларына болады. Өзінің жаңа бизнес идеясын жүзеге асырып, бизнесті енді бастаймын деп жүрген жұмыссыз азаматтар осы жаңағы мемлекеттік грант алуға үміткер бола алады. Енді ең басты шарты грант алуды. Олар жаңағы бағдарламаның бірінші бағыты шеңберінде кәсіптік мамандықтарға оқып барып, сол мамандық бойынша алуға болады. Немесе бастау бизнес деген мына қалалық кәсіпкерлер филиалында бастау бизнес жобасы бойынша кәсіпкерлік негіздері деп аталатын курсты бітіріп, сертификат алғаннан кейін жаңағы өздерінің бизнес жоспарларымен келіп, соны қорғағаннан кейін осы грантты ала алады. Ағымдағы жылы бағдарлама аясында 14 адам жобасын сәтті орғыған. Қазіргі таңда бизнес бастау жобасы аясында 60 адам кәсіпкерлік негіздері курсы бойынша білім алуда. Шілде айының ортасында 70 адамға қайтарымсыз грант беру жоспарланып отыр. Жұмыспен қамту орталығы мамандарының айтуынша, егер қатысушы ақшаны мақсатсыз жұмсаса, ол заң шеңберінде тиісті қаражатты қайтарып беруге міндеттеледі. Ол берілгеннен кейін сол мақсатқа пайдаланылды ма, жоқ па, ол міндетті түрде тексеріледі. Негізі грант ақшасы ол бизнесті жүргізуге қажетті құралдарды сатып алуға. Содан кейін ақшаны алғаннан кейін адамдар сол сатып алған құралдары туралы фискалды чектерін бізге өткізеді, басқа құжаттарын барлығын өткізіп, бір жыл ішінде, 12 айдың ішінде олардың жұмыс жүргізіліп жатыр ма, жүргізілмей жатыр ма, олардың жұмыспен қамту орталығы мониторинг жүргізіп бақылауда болады. Биылғы жылы бағдарламаны іске асыруға мемлекеттен 121 миллион теңге бөлінген. Жоспар бойынша ағымдағы жылы 218 адамға грант беру жоспарланып отыр. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы.